Қала күніне орай Оралда жүгіруден алғаш рет жартылай марафон өткізілді. Қайырымдылық шарасына еліміздің бірнеше өңірден келген отандастарымызбен қатар Ресей және Италия азаматтары да үлес қосты. Жарнадан түскен қомақты қаржы Ару есімді науқас бүлдіршіннің ем-домына жұмсалмақ. Марафонға қатысушылардың жас мөлшеріне шектеу қойылмады. Сенбінің таңын ұзақ қашықтыққа жүгіруге арнаған жандардың қатары мыңнан асып жығылды. Марафон маршруты Атайын атындағы стадионнан басталып, Шаған жағалауы мен Карев көшелерін, Достық және Евразия даңғылдарын қамтыды. Салауатты өмір салтын насихаттаушылар үш дистанция бойынша бақтан сынап көрді. Алғашқысы 5 шақырымды құрайды. Бұл сайыста елдер арасында Ақылбек Абдулмажит, әйелдер арасында Кристина Шалыгина мәре сызығына бірінші болып жетті. Ал 10 шақырым қашықтыққа жүгірушілер арнайы чиптері қолданып, марафон маршрутын 2 мәрте айналып өтті. Күрделі кезеңге өңір басшысы Алтай Көлгінов те қатысып, тұрғындарды бұқаралық спортты дамытуға шақырды. Алған әсер өте жақсы, көңіл-күй керемет. Сенбілік таңертеңге қарамай, әсіресе жастардың кеп қолдағаны өте қуанышты. Тек біздің облыстың емес, басқа қалалардан, басқа мемлекеттен келді. Италиядан, Ресейден, Алматы, Астана, Ақтөбе, Атырау, Павлодардан, тағы басқа қалалардан келді. Ол бізді өте қуантады. Мақсатымыз, елбасымыз үндеу тастады ғой. Жалпы бұқаралық спортты күшейту жөнінде. Спортпен айналысқан адамның денсаулығы мықты болады. Денсаулығы мықты адам ойы таза болады. Яғни осы бәріміз спортпен айналсақ, еліміз күшейетін болады. Әсіресе жастарды спортқа шақырамыз. Мереке құтты болсын. Жарысқа қатысушылар қатарында Гиннестің рекордтар кітабына 7 рет енген халықаралық дәрежедегі спорт шебері Марат Жыланбаев та болды. Азия, Африка, Америка және Австралия құрлықтарындағы ең ірі шөлдерді бағындырған әйгілі марафоншының Оралға арнайы ат басын тіреуі жастардың жігерін жани түскені анық. Очень хороший спортивный праздник. Бұл нағыз керемет спорт мерекесі. Халық мұндай ауқымды спорттық шарана сағынғаны байқалады. Мектеп оқушыларынан бастап ересек адамдар да қатысуда. Жүгіру адам денсаулығына өте пайдалы спорт түрі. Маңыздысы қанша шақырымды бағындырғаның емес, бастысы денеңді шынықтыру. 10 шақырым қашықтыққа жүгіруде елдер арасында оралдық Базарбай Дәуталиев, ал әйелдер арасында алматылық Диана Айдосова оқ бойы озық келді. Бұл дистанцияны оңай еңсердім деп айталамын. Ауа райы өте қолайлы болды. Мен Алматы қаласынан келдім. Жеңіл атлетикамен 10 жылдан бері айналысамын. Көптеген әлемдік додаларға қатысып, тәжірибе жинақтадым. Баршаңызды спортпен шұғылдануға шақырамын. Жартылай марафонның ең ұзақ дистанциясы 21 шақырымды құрады. Бұл сайыс төзімділік пен ептілікті талап етеді. Өңкей мықтылар арасынан ерлерден алматылық Алексей Гусаров, әйелдерден оралдық Салтанат Сүндетова жеңімпаз атанды. Марафоншылар арасында кәсіпқой спортшылар да әуесқойлар да болды. Десе де олардың мақсаттары ортақ, яғни салауатты өмір салтын қалыптастыру және қайырымды іс жасауға ұмтылу. Игі шараға біздің әріптестеріміз де өз үлестерін қосты. 10 километрге жүгірдім, 46 минутта келдім, 10-шы болып. Көңілге өте керемет, спорт денсаулық кепілі дегендей, бәріміз осы спортқа атсалысып, өз денсаулығымызды ұстап, басқаларға да үлгі болып жүрген жайымыз бар. Жарнадан түскен 550 000 теңге қаржы Ару есімді науқас бүлдіршінің ем-домына жұмсалатын болады. Өңір басшысының айтуынша, алдағы уақытта енді толық марафон және триатлон ұйымдастыру жоспарлануда. Еркебұлан Смайдияров, Нұрлан Едіров, Ербол Мендіғалиев, Ерлан Аюпов, Ажайық телеарнасы.